Комендантпен бірге келесің ғой. Айттым ғой, сөзге ноль, просто сөзіне жауап бере алмайды. Жай ғана камераға играть ететін адам ғой, былайша айтқанда. Ну, көрдіңдер ғой, қазір ғана барып сұрадым, дым дей алмайды. Все, все, ертең, все, аузына қарап сөйле десем, «жарайды, жарайды» дейді, басқа ештеңе айта алмайды. Айттым ғой, адам деген сөйледі ма, базар жоқ, доказать ет. Доказать ете алмайсың ба, тұра алмайсың ба камерадан тыс, онда артық сөйлеме. Артық сөйледің ба, пожалуйста, докажи. Міне, бардым қазір қасына, дым дей алмайды. «Все, брат, все, аузыңа қарап сөйле» десем, «жарайды, жарайды» дейді. Болды, басқа ештеме. Көреміз, бойда көреміз енді. Қазірдің өзінде уже көзінің жаны қызарып, уже бүйтіп ашып отыра алмайды, кетіп қалды. Ана қараңдар, жылдамдап. Мен спокойно, все, готов. Сол айтамын, айтарым, дұрыстап дайындалсын. Ну, базар жоқ, құлағыма, мына жағыма тигізді, көзін көріп тұрсыңдар ғой, барып көрсетіңдер, қып қызыл ісіп кеткен. Прямой джеб, левый ударға дайын болсын, сол айтамын. Левый удар бәрін жасайды. Тигр, Найман Садр, легенда, черный тигр, черный пантера, зверь, качок. А, до конца, до конца!